Kazakistan'da baskarıp Dubai'de ömür sürgüsü geldi mi? Azattık radyosu zerttevinin sonu bölümü ex-prezident Nursultan Nazarbayev'ten əuletin arınaldı. Kazakistan'dan şetelge zansız şağırılgan mülüktün iyileri kim? Hükümettik komisyen müşesi ne deydi? Bırak aytamın, ne prikasayım ihnettip, men Facebook'umda özüm tura jazdım. Onun ardında köp nerse turgoy. Атыраудан Жетісу жеріне келіп, әскери борышын өтеп жүріп, қаза тапқан сарбаз әлімжетті құрбаныма сот басталды. Скорспен соқты, бүйтіп келді, саған көрсет, маған шакерді алдым, алып келші, өзім өлтірем осы жерде деді. Армысыздар, Азат Ньюс көрермені, назарларыңызға қазанның 17-сі, бейсенбі күнгі жаңалықтарды ұсынамыз. Видеомызға көбірек пікір жазып, тақырыпты белсенді түрде талқылап отыруға шақырамын. Лайк баса салуды да ұмытпаңыздар. Bugün Azattık Radyosu Dubai'dagi Kazakistan zerttevinin sonu 6-cı bölümün jariyaladı. Bugün deyin biz Arab Emirliklerinden üy alğan mınay salası top menedjerleri, polkovnikler men generaldar, ministerler men əkimder turalı aytqanbız. Bugünkü jäne bugün deyingi 5 bölümdü Azattıktın YouTube arnasından tabasızdar. Әріптесім Манас Қайыртайұлы Dubai'dagi Kazakistan zerttevinin sonu bölümünde Бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаев әулетінің активтерін көрсетті. Видеода Әлия мен Дариға Назарбаевалардың, Тимур Құлыбаев пен туыстарының, Қайрат Сатыбалдының аты аталады. Алғашқы кейіпкер Назарбаев мұсылманша некелестім деген Әсел Құрманбаева. Шағын үзінді көріңіздер. Құрманбаева мына Палм Джумейрадағы Тиара резиденсте Осыға ғимараттың екінші қабатында орналасқан бір пәтердің иесі, ондай мүліктердің нарықтағы құны шамамен 900 миллион теңгеден басталады. Мына үйдің аумағы жекеменшік аумақ, көп ешкімді өткізбейді, ауласында бассейн бар, керек жарақтың бәрі бар. Біз мына көрші тұрған кафенің аумағына кіру арқылы осы үйді түсіре алып отырмыз. Нұрсұлтан Назарбаевтың мемуарында аты аталмаған. Бірақ оның тағы бір бейресми әйелі деп айтылатын Гүлнара Рақышева Дубайда жобасы 2000-ші жылдары басталған жылжымайтын мүлікке инвестиция жасаған. Құжаттарға сәйкес Рақышева Дубай Pearl деп аталатын кешенге ақша құйған. 2002-ші жылы басталған жоба құрылысы 2009-ші жылы тоқтап қалған. Былтыр Дубай Pearl-дің аяқталмаған құрылысы бозылып, жермен жексен болды. Ол салынып бітсе, мынандай ғимарат болар еді. Енді өзге инвесторлар оның орнына мынандай шар тәрізді кешен салатыны хабарланды. Міне мынау сарғыш түсті биік ғимарат. Мұнда Қазақстанның экс-президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың немере інісі Қайрат Сатыбалды әулетінің бірнеше пәтері бар. Ғимарат тура Джумейра жағалауында орналасқан. Енді осы бір кешеннің ішіндегі бірнеше үйді олар қалай иеленіп отырғанын айтайық. Сифор ЕДС базасындағы дерек бойынша Қайрат Сатыбалдының атында 8-ші қабатта бір пәтер, бейресми әйелі деп айтылатын Әсел Бақтиярқызының 3 және 9-ші қабаттарда 3 пәтері бар. Бақтиярқызы 9-ші қабатта орналасқан үйлерді Әлжан Қайратқызы, Исмаил Қайратұлы, Нұрхан Қайратұлы деген адамдармен бірге иелік етеді. Фамилиясына қарап, оларды кімнің баласы екенін аңғару қиын емес. Ақшаларды ұрлап қашып кеткен олигархтар шетелден. Қайрат Сатыбалдының анасы Светлана Назарбаева ол келіндеріне, немерелеріне көрші боп шықты. 75 жастағы Назарбаеваның пәтері 2-ші қабатта. Сатыбалды әулетіне қарайтын жиыны 7 мүліктің қазіргі нарықтағы құны 2 миллиард теңгеге жуықтайды. Forbes журналының жазуынша, экс-президенттің қызы Динара Құлыбаева мен күйеу баласы Тимур Құлыбаев елдегі ең ауқатты отбасы. Олардың әрқайсында 5 миллиард доллардан бар. Осы ауқатты отбасының мұрагері үлкен ұлдары Алтай Құлыбаевтың Дубайдағы үйін көрсетейін. Ол мына Палм Джумейрада орналасқан Марина резиденс ғимараты. Құжаттарға сәйкес Алтай Тимурұлы осы ғимараттың 14-ші қабатында аумағы 633 шаршы метрлік апартаментке ие. Өте үлкен пәтер. Балконының өзі 63 шаршы метр. Мұндай мүлік нарықта 2 миллиард теңгеден жоғары бағаланады. Қазақстандық саяси элитаның Еуропада, ақшта орналасқан активтерін түрлі журналистік зерттеулер әшкереледі.
Естеріңізде болса, азаттықта бұған дейін Назарбаев әулетінің шет елдерде Франция, Испания, Англия, Швейцария, Чехиядағы зәулім сарайлары мен қымбат пәтерлері туралы материал жариялаған. Бірақ әзірге ол мүліктердің кейбірінің үшінші тарапқа сатылғаны туралы ақпарат бар да, сатып алуға жұмсалған қаражаттың қайдан шыққаны тексерілді дегенді ести қоймадық. Азаттық радиосы Дубайдағы Қазақстан зерттеуін жариялау бастағанына бір айдан асты. Алғашқы бөлімді 42-тің 12-сі күні шығарған едік. Бірақ шетелге кеткен мүліктер туралы мәлімдеме жасап, бастама көтеріп жүрген депутаттарда үн жоқ. Арнайы сауал жолдап, құзырлы органдарға тексеріс жүргізуді талап етіп, суырылып шыққан ешкім көріне қоймады. Айыптамаймыз. Жай қарапайым ғана фактын айтып отырмыз. Сауалдарын алдағы күндерге қалдырып отырғанда болар. Күдігіміз де жоқ. Дегенмен 100 мыңдаған адам көріп үлгерген зерттеуден депутаттардың біразы хабарсыз болып шықты. Өздері сөйтіп айтты. Мен өзім оқымадым, бірақ басқа ақпарат көздерінде комментарийлерді көрдім. Мен білуімше 1500-дей қазақстандықтардың Дубайда әртүрлі енді үйлері, басқа да сондай енді мүліктері бар көрінеді, бірақ енді олардың бәрін қаралау артықта болатын шығар. Оның ішінде кәсіпкерлер де бар шығар. Кәсібімен айналысып, заңды түрде табысын тауып, соны енді сол мүліктерді тиісті тәртіппен алған азаматтар да бар шығар. Сондықтан бұл жерде енді жұрттың бәрі сөйтті, жұрттың бәрі заңды бұзды деп енді айтқанымыз артықта болар. Сол себепті бұл мәселелерді бас прокуратурадағы тиісті комитет заңның аясында қарайтыны туралы кеше өздеріңізге ақпарат берді. Сондықтан ары қарай осы мәселеге қатысты кейбірінде түсініктемелерді, ақпараттарды бас прокуратураға жолдағандарыңыз дұрыс болады. Өзім бір-екеуін көрдім. Әрине, жасамаймын. Ну енді оны жалпы бір сөзбен бір баға беру өте қиын. Анықтау керек, әртүрлі жағдай бар. Әртүрлі жағдай. Мен енді өзім заңгер болғаннан кейін мен үзілді-кесілді бір позицияны айтпаймын. Оны таразыға салып, қарап, тексеріп алдын ала пікірімді айта алмаймын. Құқық қорғау органдары қарап тексеру керек деп тұрсыз. Енді әрине негіз болатын болса. Процесс өте баяу жүруде. Жаңа аталған егер енді мен алдында бір әлеуметтік желіден көрдім. Министрлердің осындай алған үйлер бар деген хабарламасын одан кейінгісін әлі көруге уақытым болып отырған жоқ. Негізінен барлық бюджеттің қаражаты, халықтың қазынасынан шығатын қаражаттың барлығы да қатаң бақылауға алыну керек. Ал енді 30 жылдың ішінде кеткен қаражаттың ауқымы өте үлкен. Сондықтан бұл жерде тек қана енді бұрынғы қаражатты қайтарып қана емес, қазіргі күндердің өзінде, таяу жылдардың өзінде Қазақстаннан қаражатты шетке жылыстатып әкететін жолдардың бәрін жабу керек деп есептеймін. Құзырлы органдардың бұл мәселені тексеріп, анық қанығына жетіп, қандай жолмен ол мүліктері алынғанын бәрін белгілеп, содан кейін өз бағасын беріп жатыр. Өзіңіз көрген жоқсыз? Көрмедім, рахмет. Заңсыз қаражатты иемденген, заңсыз активтерді сыртқа шығарған әрбір азамат ол кім болсын, және өзіңіз айтпақшы, ол бұрынғы жаңағы депутат болсын, бұрынғы әкім болсын, бұрынғы министр болсын, барлығы заң аясында жауап береді деген мен сенімдемін. Бұдан кейін қарап шығасыз ба? Алты сериал. Қараймын, өте қызықты қарап шығамын міндетті түрде. Бұл жерде аты жөні кім екені, қайда, қай жерде пәтер бар? Міндетті түрде қарап шығамыз. Тексеріп жатыр ғой қазір. Ол спискіде бар ма, жоқ па білмеймін оларды. Мен өзім көрген жоқ, мен ойлаймын олардың бәріне тексеру керек, қарау керек. Қарап шықпайсыз ба енді? Біз қарап шығамын, мына принадлежность көрейін. Шетелдерге заңсыз шығарылған активтерді, қаражатты Қазақстанға қайтару ісімен бас прокуратура жанынан құрылған уәкілетті орган айналысады. Бұл орган керек мәліметті, яғни қандай мүлікті қайдан қайтару керек жөніндегі деректі арнайы комиссияға ұсынып, мақұлдатып алады. Комиссияны премьер-министр басқарады. Оның құрамында ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитеті, прокуратура сынды орган өкілдері кірген. Және мәжілістен бір, сенаттан бір депутат бар. Сол екі депутаттың бірі Марат Башимовпен сөйлестім. Башимов мырзамен комиссия жұмысы неге құпия,
şetelden kimnin karajatı, kalay kaytarılıp jatır, onu nege Kazakstan halkı bilmeu kerek degen mesele töngirəgində söyləstim. Jäne oğan qoyğan alğaşqı sorağım, soñğı bir jılda naqtı qanday mülkter qaytarılğanı turalı boldı. Ya mülkteri bar. Endi tura zaŋ boyunşa jumıs istep otur qoy, zaŋsız aktivtardı qaytaratın. Mısala, biz aytıp ketik, bir neden ötetin, onun prosedurasını birinci elden aytu kerek qoy, bar bilsin dep. Процедура қандай? Мысалы, сіз өздеріңіз мына Дубай активтерді көрсеттіңіздер, иә? Дубай активтерді көрсеткеннен кейін оның барда сұрақтар туып тұрады. Қайдан? Мысалы, оның барда содан кейін кеп ақпарат ана заңсыз активтер комитеті бар. Сол баратта тексереді. Олар анализ жасайды. Қайдан? Мына бұндай. Сонда содан кейін бір мынандай термин барда при возникновении разумных сомнений. Энди кайдан акча алды? Но сәйкес келе ме өзүнүн декларацияларына деген нерселерде туруп тургандан кийин өздөрү зерттеп жасайт. Сол зерттеп жасалгандан кийин өздөр сонун биздин комиссияга чыгат. Мына комиссияга айтат. Мына заңсыз активтер ба, заңсыз активтер эмес па? Сонун кийин комиссия өзүнүн чечимин чыгарат. Мына сондай заңсыз активтерге келсе, сотко биз жиберемиз, азаматтык сотко. Азаматтык сот өзүнүн чечими менен ана кайтарып алганга өзүнүн чечимин чыгарат. Муну мен өзү жеке басым айтайынчы, сонда катышып отурганда мен көргөм. Мисалы бир кисиге 400 миллион доллар киргизип отур. 200 миллион долларын ал туура айтады го, мына немен аударып берди да, кайтарды. 200 миллион долларды ал кайтарып жаткан процессинде, я нетемиз деп. Сол үчүн мындай активтер кайтарылып жатыр деп айтып кетүүгө болот. Кейдерде мына Мында эски алтын монеталар дейди ғой, неше түрлі болады. Мен соғанды таң қалдым. Көптері мында активтер сонымен де ұстайды екен. Марат Мырза, Азаттық радиосы сияқты зерттеу жасаған өзге де басылымдардың, өзге де редакциялардың осындай шетелдегі мүліктер туралы жасаған зерттеулері сіздердің комиссияға қаншалықты пайдалы? Сіздер ол зерттеулермен қаншалықты жұмыс істейсіздер? Комиссия деген ол басқа институт. Комиссия деген комитетпен кейде шатастырады. Ана комитет деген бас прокуратурада құзыреті мықты ғой. Ол бас прокуратура бағынат, оларда тіпті мынау бүкіл халықаралық қатынастары бар, иә? Өздерінің құзыреттері бар, қалай өрден жүргізеді, қалай ақпаратты жинайды деген сол ғой ең маңызды институт, комитет. Заңсыз активтерді қайтаратын комитет деп тура айтылады. Оған ақпаратты мысалы қай жерде, қандай нәрселерде, қай жерде шыққан нәрселер дүние жүзіндегі бар бақылап отырады. Оларда сондай аналитиктер бар, сарапшылар бар. Сонан кейін кеп салыстырады, аналитиканы жасайды. Содар ең маңызды жұмысты содар жүргізеді. Яғни менің түсінгенім бойынша Марат Мырза, сонда сіздердің сіз құрамына кіретін үкіметтік комиссия осындай ұсыныстарды өз еркімен жасамайды, арнайы прокуратура жанындағы комитет алып келгеннен кейін соны ғана қарайсыздар, иә? Соны ғана қараймыз, иә. Өйткені комиссия ол мүмкін бәрдерді кіреді ғой онда. Одар өз шешіміне қарайды да айтады, иә, мынау үшін былай екен, мынандай әртүрлі пікірлер болады. Бірақ мынандай құзырет ол бас прокуратураның, сол комитет активтерді қайтару деген. Одардың ішінде айтса, прокуратура деген прокуратура ғой, дүниежүзінде прокуратура құзыреттер бәрі біледі. Иә, түсінікті. Енді біз ол сіздер сіз құрамына кіретін комиссияның отырысы ашық өтпегеннен кейін, оның отырыстарына қатысып көрмегеннен кейін қандай процедура болатынын білмейміз, сол үшін сұрап жатқаным ғой. Қазақстанда сотталған екі қайратқа тиесілі мүлік қайтарылғаны белгілі болды. Қайрат Сатыбалды мен Қайрат Боранбаевқа байланысты. Және шетелден қайтарылған мүліктердің қаражаттың басым бөлігі осы екі адамға тиесілі. Өзге басқа кім бір жалпы сіздер білетін тізімде? Ол заңды қабылдамағанның алдында қаңтардан кейін болды ғой, иә? Осы екі субъект, олар сонда қылмыс қозғаннан кейін бәрі ашық түрде өтті. Абақ заң қабылданғанда ана финансистер қаржылар бәрі айтады. Мына көп мүліктің шетелде екен, акциялармен жатыр екен. Акциялар болғаннан кейін сіздер қазір олардың аттарын айтсаңыздар, иә, қайтарып жатқан, енді мемлекетке қайтарады ғой, бюджетке кетеді ақша. Ол активтер бір күнде биржада ең тіпті шығып қалады, түкке де тұрмайтын дегеннен кейін. Содан кейін біз қазір оның аттарын айтпай ақ қояйық. Ол комиссияның мүшелері біледі, иә, бірақ қоғамға қазір ол қазіргі уақытта не деп құпия ретінде заңға кіргізіп жіберген. Сол заң бойынша біз активтерді қайтарамыз да, мынау иә, бірақ аттарын айта алмаймыз. Ол құпия ретінде өтіп кетіп қалды. Басқа-басқа осы адам құқығы мәселесін Марат Мырза, сіз жақсы білетін адамсыз, өйткені депутат болғанға дейін Қазақстандағы Еуропалық құқық және адам құқығы институтын басқардыңыз.
Бирок чет элден заңсыз мүлктөрдү кайтаруу жөнүндөгү өкмөттүк комиссия тизимине кимдер барын, алар канча каражат кайтаруу керегин Казакстандын халкы неге билмеуге тийиш? Бул адам кугун өрөскөл бузуу эмес па? Заң кабылдангандан кийин ал сүйтүп кабылданып кетти. Бирок ашык түрдө сиздин сурагыңыз өтө орунда болуп турго, я? Биз соган келебиз деп ойлойбуз азыр. Мен карайкыш азырга кичкене активтер өтсүн, ашылсын, бардыр декларациясын жасасын. Я, сонан кийин өздөрү да жарыялайт. Азыр мен барды айтып отургой, бизде мен активтер деген де, сен даму мамлекетке көрсөтөм десең, даму мамлекеттерде ким тыгып отурат? Ким да тыкпайт. Олар өз акчасын табып отурса, ондар бардырды. А бирок сен урласаң, онун бардын этсең, ал энди эч кандай конституцияга да секес келмейт, адам кукуктарына да секес келмейт деп жеке басым ойлоймун. Сол үчүн анын баарында ошол биз ашыктыктарга турмасабыз. Коомдо азыркы президент менен мурунку президенттин арасында алдебир жасырын келисим бары тууралуу болжам көп айтылат. Ягъни Нурсултан Назарбаевдин кыздары, айелдерине, немере жиендерине тиймеуди талап этти деген сыяктуу. Айтыңызчы, сиздер былтырдан бери карап жаткан тизимде Назарбаевдин кыздары, айелдери барбы? Олардын чет элде заңсыз жол менен каражат, мүлк чыгарганы булай аныкталды мы? Сиздерге усунуш жасалды мы? Сону зерттеп туралы. Бизде конституция боюнча берди тең. Президенттен Назарбаевдин болсун, менде өзүңүз билесиз го, бир жерде айтам аны. Назарбаевдин өкүлөттөрү болсун, Назардын өкүлөттөрү болсун. Биз аны конституциядан да чыгарып бердик го, 46-91 бапта, я? Бизде сонда айтатын. Ой, ол тун неизменяемый принципы, сендер конституциядан ала алмайсыңдар деп. Сонда эч ким сенбейтин. Бирок мындай конституциялык реформа жасалып көрсөттүк го. Бардык конституция алдында тең. Мен неге аны айтып отурганым, кызым мага айтат, "Нанын кызы, мен айтам, үй, бизге баарыбир. Табер азаматтар Казакстана. Олар заңсыз активтер чыгарса, заңсыз активтерди кайтарады оң барды. А бирок мага айтат, келисим бар ба жок дегенге, мен заңгермин, мен де заңгермин. Заңгер болгондон кийин мен туру фактылар менен айланышым керек. Дурус эмес па, э? Сонун кийин мага айтат, мага кандай нелер болмок керек ондай. Бирөөдүн баласы, бирөөдүн эмнеси деген секилди. Все, заңсыз активтер бар, битти. Бас прокуратура аны киргизүү керек комиссияга деген секилди. А не туралы, аттары туралы мен сизге айтып кеттим. Мен купияга кол койдум, мен аны да сиздерге айта алмаймын. Бирок айтамын, неприкасаемых нет деп мен Facebook'умда өзүм туура жаздым. Онун артында көп нерсе тур гой. Я неприкасаемых нет деген фактически мен өз көзүм менен ана комиссияда көрүп отурмун. Кандай кишилер бардырды, аны Назарбаевдин касында жүргөндөр барды бар деп ал аны туура мына тикелей айтып отурмун. Марат Мырза, ол енді Қазақстанның заңы бойынша құпия, сіз аттарын айта алмайсыз. Бірақ шетелдің заңдары бойынша енді Қазақстанның заңдарына бағынбайды ғой шетелдік құзырлы органдар. Мысалы, азаттық журналистерде, басқа да зерттеуші журналистерде, бұған дейін экс-президент отбасы мүшелерінің Еуропа елдерінде, Америкада өте қымбат жылжымайтын мүлікке ие екенін анықтаған. Сіз мүше болып отырған комиссия сол Германия, Чехия, Испания, Швейцария, АҚШ сынды елдердің үкіметтеріне ресми сауал жолдауға кеңес бердіңіздер ме? Мысалы, жаңағы уәкілетті органға қаншалықты тексерілді бұл? Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың туыстары және оның айналасындағы адамдар туралы. Жоқ, ол сұрақтар көтеріліп отырады. Біз оның қарамайды ешкімді. Міне, өзім мен депутаттық сауал жасадым ғой, міне. Сіз бір ең қызығы, депутаттық сауал жасадым, көптер көрсетпейді оны. Онда сауалда тура жазылып тұр ғой. Кім құпиямен байланысты бәрі заң алдында тең. Бардерде шетелде жүрүш ким мындай жоопкерчиликсиз айтам бу прогуливается по всему миру. А одарда арт жагында колдорун койгон купияга, я? То есть мамлекеттик болгон неси бар? Бардерде тең сендер айтыңдар, сендер шетелде кимин кездестиңдер, я? Сендер кай шетелде жүрсүңдөр деген. Сол үчүн мына түрдө да мен сизге айтайын, бас прокуратура бәрін бақылап отуру керек. Халкаралык катнаштар бар олар менен. Биз одарга комиссиянын мүшөлөрү айтып отурат. Мына артыма айтайын, мына комиссия басқаратын премьердің өзі, ол заңгер. Мемлекеттік жемқорлықпен күресіп агенттікін басқарған ғой. Мен көзімше айтып отырған, сендер мынаны істеңдер, мынаған көзқарас бұрындар, мына активтерді былай істеңдер деген. Өзіңіз оны комиссияда тыныш отырмайды. Мына ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы да айтып отыратын, ана біздің қоғамгерлер де айтып отыратын. Ол енді сіз көрінбегеннен кейін оны айта алмайсың ғой, бірақ енді өзім жеке басым қатысқаннан кейін айтып отырмын. Комиссия тыныш өтпейді ол. Осы қабылданған заң бойынша бұл шетелге мүлік шығарған кезде 100 миллион доллардан артық байлығы бар адамдар тізімге енеді. Ал одан төмен байлығы бар, мысалы 50 миллион доллар, 60-70 миллион доллар деген сияқты, ондай адамдарды тізімге енгізу қашан жоспарланып жатыр? Ол да өте маңызды сұрақ, өйткені мына заң өтіп бара жатқанда біз Сайыров мырза екеуміз басқа депутаттар бәріміз де айтқанбыз, түсіріп тастайған ана
Ya biz niye ya ben de karay, ben de tim bu bırak, ana kurunuz be, ana oligarklarda ben derinde, odur da sulmalar da konuyu. Sonra gene ana bas prokuratorun kuşucet bitti de. Sonra gene ana niye derge, kişkin muhasınçı birinci, ana prezident ayıttan sekildi, 162 milyondan ana bükül baylık tutab oturgan, jartı baylık degen, onun ber de niye derge? Super, oligarklar. Bırak, sorağımız dürüst. Қазір осы кішкене уақыт өткеннен кейін оның бәрінде сұру керек. Өткені конституцияның алдында, заң алдында 14-ші бап бойынша бәрі тең. Тағы бір сұрағым осы сіз мүше болып отырған үкіметтік комиссияға қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың туыстары сондай бір күдіктер бар ма? Тізімде ол да адамдардың аты жөндері. Бізде бәрі де құпия айланған нәрсе ғой. Оны Бас прокуратура ондай материалдар болса, бас прокуратура келет, оны ойламаңыздар, келмейді деп. Келуі мүмкін, дұрыс қой. Одар зерттейді, оны қалай қарайды. Мен өз жеке басым айтайын, мен комиссияның мүшесімін. Енді жарты ғылым мен студент магистрант докторантымын, консалтингті қанша жыл 30 жылдан астам беремін. Мен де қайта айтып отырмын, сіздердің тыңдарман консалтинг алдында бәрі де тең. Бітті, сондай принцип, сондай болады. Депутат Марат Башимов сұхбаттан кейін қоңырау шалып, қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі немесе оның туыстары туралы соңғы сұрағыма жауабын сәл толықтыруды ұсынды. Яғни, ол құрамына кіретін үкіметтік комиссияға Тоқаев туыстарының шетелге заңсыз мүлік шығару күдігі жөнінде мәлімет келген-келмегенін білмейтінін айтты. Бірақ конституцияның алдында Қазақстан азаматтарының бәрі бірдей екенін тағы қайталады. Заңсыз иеленген активтерді қайтару жөніндегі үкіметтік комиссияның төрағасы премьер-министр Олжас Бектенов екенін айттық. Бектенов бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауына кіргенде осы шаруа жөнінде де есеп берген екен. Ол жыл басынан бері комиссия 450 миллиард теңгеге жуық активтерді қайтару жөнінде келісімдерді комиссия мақұлдағанын, бүгінде мемлекетке 265 миллиард теңгені құрайтын активтер, соның ішінде ақшалай 177 миллиард теңге қайтарылғанын айтқан. Барлық қайтарылған қаражат әлеуметтік маңызы зор жобаларға атап айтқанда, мұқтаж адамдарды оңалту және әлеуметтендіру бағдарламаларын мәдени білім беру орталығы мен спорттық манеж құрылысын қаржыландыруға жұмсалып жатқанын айтқан. Енді өзге ақпарат. Бүгін Алматы гарнизоны әскери сотында биыл мамырда әскери госпиталға түсіп көз жұмған қатардағы жауынгер Досымжан Сәлімжанның ісі бойынша сот басталды. Әскери бөлімде лейтенант Жанбота Шәкіровке билікті асыра пайдаланды деген айып тағылған. Марқұм солдат өмірінің соңғы күндері жақындарына әскерде Шәкіровтен үнемі таяқ жегенін айтқан. Лейтенант тағылған айыпты мойындамады. Азаттық тілшісі Мейірім Бақытжан сотқа қатысқан. Алматының әскери сотында тағы бір сарбаздың қазасы бойынша сот басталды. 19 жастағы атыраулық Досымжан Сәлімжан, Жетісу облысындағы 29-108 әскери бөлімінде борышын өтеп жүріп, биыл мамырда госпитальде көз жұмды. Ол өлерінен бірнеше күн бұрын отбасымен сөйлесіп, командирінен қатты таяқ жегенін айтқан. Марқұм сарбаздың шешесі сотта ұлымен әңгімесін еске алды. Ой, мама, сізден ештеңе жасыра алмаймын, шындықты айтамын. Ана 18 баланы құтқарып қалдым керек деді. Бір ротада мана 18 бала екен бұлар. Не болды, кім тиіскен саған деп едім. Осы кісін айтты, атын айтты, мен атын айта алмаймын. Осы кісінің атын айтты. Мама, армия болғасын болады ғой андаймындай. Болатын шығар енді андаймындай нелер. Бәрін кешірдім, бірақ Шакеровті кешіре алмаймын дедім. Не істеді саған деп едім. Ең соңғы соққыны көтер алмадым деді. Мен қай күн екен білмеймін, значит 30 күн соққан ғой. Соған дәлел де бар. 30 күнде нарядта тұрған ол бала. Көтерші басыңды. Басыңды көтеріп отыр. 30 күн нарядта тұрды. 30 күн нарядта тұрған нарядта ұрып саған. Ұрғанын айтты маған. Қаз айтам. Қалай таяқ жедің деп, ана жетай ұрғанын айтпады. Қалай соқты, қайырын, бүйрігінен соққан ғой, сен бүйрігін жұмыстамай деген. Ең соңғы соққыны көтер алмадым, көтерем деп едім, мама. Скорыспен соқты, бүйтіп келді дейді, ағын көрсетті, маған Шакерді алдым, алып келші, өзім өлтіремін осы жерде деді. Сол кезде әке алам екен, неге бармағанды білмеймін. Соңғы айтқан сөз сол балам.
Onun kazası boyunca birlik nasıra paydalanu babmen batalyon komandiri kamalgan. Ayıptau aktisine karaganda быйыл kanktardan bastap leytenant Jambota Şakırov Dosumjan'nın büyürüğünün basımen arkasından bir neşere turgan. Komandir ayıptı joqqa şıgardı. Men eğer özüm organ bolsam, men birinci günden de sotka keter edim, sottalıp keter edim. Men orsam eğer. Eğer ormasam, men ne üçün moyındam kerek onu? Мен енді оны как командир ретінде мен оны кемшіліктеріне қатаң қараймын. Стойдың соттың алдында, саптың алдында мен оған ескерту жасаймын. Қатаң сөйлеймін, қатты айғайлап ұрсуым да мүмкін. Бірақ қол көтеру ешқандай болған жоқ онда. Алайда марқұм сарбаз бен әскерде болған қатардағы жауынгерлер сот кезінде командир Шәкіровтің Досымжанды бірнеше рет соққыға жыққанын көргенін айтып берді. Мысал бір қағаз қате жіберіп жүрем ба? Уже қалайтын бұл зриф басталады өзі лейтенант Шакировте. Бір екі рет ұрғанын жалпы көрдім. Негізі 7-8 рет көрдім ғой. Бір екі рет мәрте сол затта ұрған компьютердің алдында отқанда. Қай жағынан ұрды? Сол компьютерде отқанда артынан ғой. Почка жағынан. 2024-26 қаңтарда біз марш бросок жүгірдік. Зат 3 километр. Сол кезде жүгіріп баратқан сәнімен өзі қатты жүгіре алмайтын ол кезде. Кетіп бараттық, жүгіріп бараттық. Ебірге Сәлімжан тоқтап қалады. Е, бәрі тоқтаймыз, артқа қараймыз. Сөзсіз лейтенант Шакиров қасына жүгіріп барып тоқтап қалады да. Сәлімжан не дегенін білмеймін бірақ ол кезде. Бірақ ұрып отқанын көрдім да сол кезде. Почкасы сол іш жағынан. Ақпан айының ішінде точно қай кезде екенін білмеймін. Осылай компьютермен жұмыс жасап отырды да, и сол кезде желкесіне көтеріп алып почкасына бір екі рет ұрды, сосын құлақ қалып еді, сосын тепті. Армияда бұрыннан келе жатқан андай сөз бар ғой, западло деген сияқты шы, андай кішкене еркектікке жатпайды деген сияқты андай сондай істер бар. Сотталушы Шәкіров сот кезінде куә ретінде жауап берген сарбаздар бір облыстан шақырылғандықтан олардың жауабына сенбейтінін айтты. Досымжанның өзі әскерде жүргенде желіде сөйлескен дос жақындарына бірнеше рет таяқ жегенін жазған. Қолымен бастан, арқамнан. Почкінен ұрды ма сол күні? Почкінен күнде қайғы жұтқан ата-ана ұлдарының өліміне жалғыз Шәкіровті кінәламайды. Жеті ай бойы сарбаздың халінен хабарсыз болған әскери бөлім басшыларының да салғырттығы деп санайды. Оның сөзінше баласы әскерден хабарласқандар тәртіп бұзғаны үшін қардың үстінде жалаң аяқ жүргенін, төрт күн қамауда отырғанын айтқан. Руслан бар подполковник. Ода кінәлі. Алдап шығарып тап тұрған. Сосын Жаслан бар, Абеков Жаслан, ең үлкен бастығы. Жеті ай бойына қарамаған, баламды ұрып соққан қарамаған, біз барғанда ол 30 кеде болған. Қайда де бастық қапар дегенде ол жоқ бөлше. 30 кеде дейді. Ал жақсы 30 кеде болса, балам экстренді госпитальге алып кетті. Біз 3 күні, 4 күні ұшып келдік қой, бәленбей келіп 3000 километрден. Ол келген жоқ, 5 күні келген жоқ, 6 күні Сарыөзекке бардық, тағы жоқ. Бала қайтқаннан кейін үйге келіп тұр. Ода кінәлі, көрдің бе? Қарамағанына. Марқұм жауынгер Досымжан Сәлімжанның қазасынан соң бұдан бөлек тағы екі іс қозғалған. Алаяқтық бап бойынша қозғалған істе әскерге Досымжаннан 6 ай бұрын ерте барған әскери қызметкер оның атынан 180 мың теңге несие алған. Ол айыбын мойындап, өтеп беретінін айтты деді анасы. Екінші іс медицина қызметкері міндетін тиісті түрде орындамады деген бап бойынша қозғалған. Әскерде сарбазға медицина көмегі дұрыс көрсетілгені анықталып жатыр. Бұл екі іс әлі сотқа жеткен жоқ. Тергеу сатысында. Әскерде жүргенде жұмбақ жағдайда әжетханада құлап бірнеше ай комада жатқан соң төсекке таңылған Ербаян Мұхтардың оқиғасы бойынша да тағы бір қылмыстық іс қозғалды. Ішкі істер министрлігіне қарасты оңтүстік өңірлік әскери тергеу басқармасы Ербаян қалалық ауруханадан әскери госпитальға ауыстырылғаннан кейін ем-дом шаралары толық жүргізілмей, соның әсерінен Ербаянның халі нашарлап кеткен болуы мүмкін деп күдіктеніп отыр. Іс қылмыстық кодекстің 317, яғни медицина қызметкерінің міндетін тиісінше орындамауы бабымен тергеледі. Мұны Азаттыққа Ербаян мен оның ата-анасының заңды өкілі Инга Иманбай хабарлады. Біз дәрігерлерге қатысты қылмыстық іс қозғалуы керек, тергелуі керек дегенді соңғы 4 айда үздіксіз айтып келеміз, талап етіп келеміз. Дәл қазір соған қол жеткіздік деп айтуға болады. Себебі ұлттық ұланда болған трагедиядан
кейін Ербаян Алматы қаласының нөмірі 12-ші клиникалық ауруханасында 29 күннен кейін есін жияды, яғни комадан шығады. Бірақ сол уақытта ата-анасының рұқсатынсыз және ата-анасына ескертпестен азаматтық клиникадан Ербаянды әскери клиникаға алып кетеді және сол әскери клиникада ата-анасын ескертпестен оның басына ота жасалады. Содан Ербаян қайтадан комаға түседі және дәл қазіргі күнге дейін Ербаян комадан шыққан жоқ. Сондықтан бұл жеке қылмыстық құрамы бар іс ретінде тергелу керек деп біз әуелден айтып келеміз. 22 жастағы Ербаян Мұхтар әскерге өз еркімен былтыр көктемде кеткен. Ол азаматтық борышын Алматыдағы Ұлттық Ұланның нөмірі 55-71 әскери бөлімінде өтеп жүрді. Бірақ 90-да әжетханада жұмбақ жағдайда басы жарылып комаға түскен, 4 айда ес-түссіз жатып, биыл мамырда оянған еді. Жігіттің ата-анасы әскери бөлімнің Ербаян әжетханада өзі құлап қалып кафельге басын ұрып алған деген ресми мәлімдемесі сенбейді. Биыл тамызда Ішкі істер министрлігі Ербаянның ісі бойынша тергеу жалғасып жатыр. Бұл іс министрлікке қарасты әскери тергеу департаментінің бақылауында деп хабарлаған. Сарбаз бен оның отбасының заңды өкілі Инга Инманбай 42-тегі баспасөз жиынында тергеудің баяу жүріп жатқанына шағынған. Ербаянның анасы бұған дейін бірнеше рет олына көрсетіліп жатқан медициналық көмек сапасыз әрі шалай екенін айтып наразы болған. Ауруханалардың өкілдері мұны жоққа шығарып, тиісті көмек толық көрсетіліп жатыр деп мәлімдеген еді. Аз уақыт ішінде мыңдаған адам сарбаздың отбасына емге деп 230 миллион теңге жинап берген. Өткен айдың аяғында ата-анасы Ербаянды Түркияның Стамбул қаласына емдетуге алып кеткен. Бейсенбінің жаңалықтары осымен тәмам. Өзге ақпарат сайтымызда. Сайтты браузерден ашу оңай емес, өйткені түрлі түсініксіз кедергілері бар. Сондықтан App Store мен Google Play-ден RFE/ERL қосымшасын жүктеп алып, қазақ тілін таңдаңыздар, сонда сайтқа тіке өтесіздер. Сондай-ақ Азаттық әлеуметтік желінің бәрінде бар, парақтарымызға жазылып қойсаңыздар болады. Қайта көріскенше аман сау болайық.